Рахмет, құрметті конференция қатысушылар. Жаңа ғана Юлай Шамилоғлы айтып өткендей, орта ғасырда жарияланған тарихи деректердің барлығы орта ғасырлық сарайшық жөнінде толыққанды мәлімет бермейді. Біз тарихшылар тарихи деректерді, картографиялық деректерді, археологиялық қазба материалдарын және елдегі аңыз әңгімелерді жинақтай отырып, сарайшық қағатысты тікелей маңызды тұстарына назар аударамыз. Ол төмендегідей. Бірінші, сарайшық Алтын Орданың, Ноғай Ордасының, Қазақ қандығының астанасы болғандығы туралы тұжырымдар. Ибн Батутаның 1334 жылы сарайшықты Сараджук деп көрсетіп, Сараджук – жук, яғни кіші. Онымен олар кіші сарай дегенді білдіргісі келген. Құрбанғали Халидтің бес тарихында сарай, сарайшық пен хан ордасы қалаларының айналасына орналасқандықтан хан ханзадалар билігі үзілмей жалғасып отырды дегені. 1950 жылы сарайшықтағы археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген Әлкей Марғұланның сарайшық, ескі сарай және жаңа сарай бір-біріне жақын орналасқан үш алтын орданың қалалары. Сарайшық атауы осы қалада алтын орда хандарының резиденциясы болғандығын дәлелдейді деген пікірлері сарайшықтың алтын астаналық рөлін айғақтайды. Оған қоса Әбілғазы еңбегіндегі Жәнібек қан сарайшық шаһарында таққа отырды. Жәнібек қан өлгеннен соң Тевризден Бердібек қан сарайшыққа келді. Үш күн аза тұтып, азадан соң барлық ханзадалар мен әмірлер жиналып Бердібекті хан көтерді деген тұжырымы және ел ішінде сақталған аңыз әңгімелер, Жәнібек ханның қызының алтын қайығы, Аққу көлінің барлығы бірін-бірі толықтыра түседі. Бұл арада ресейлік тарихшы Егоровтың моңғол қоғамында шенеуніктер ханмен бірге көшіп жүрмей, оның қысқы ордасы маңында тұрақтап қалды. Осындай үлгіде барлық сарай қалалары салынды және олар сарай деп басталды деп атап өтеді. Бұның да пікірін толықтай қолдауға болады деп есептеймін. Соңғы жылдары сарайшық археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген Зейнолла Самашев сарайшық қаласының жоспарсыз салынбағанын атап өтеді. Мұның барлығы сарайшықтың тарихымыздағы ерекше рөлін дәлелдейді. Бүгінде сарай Бату қаласын зерттеуші ресейлік археолог профессор Евгений Пигарев Алтын Орданың алғашқы кезеңінде сарай Бату мен сарайшық бірдей астаналық рөл атқарды десе, Роман Пачекаев сарайшық 1359 жылдардағы династиялық күрес кезінде астана болды деп жазып жүр. Олай болса, өзгелер мойындап жазып жүрген сарайшықты ұлы ұлыс Алтын Орда астаналарының бірі ретінде зерттеулерімізді дамыта түсіп, тұжырымдарымызды нақтылауымыз қажет. Екіншіден, сарайшық қаласында лайықты хан сарайы болған. Осы хан сарайында Әбілғазы бойынша Жәнібек хан да оның ұлы Бердібек те таққа отырса, бүгін белгілі ноғайтанушы ресейлік Трепавлов осы тізімге Өзбек ханды да қосады. Өкінішке орай бүгінге дейін хан сарайы орнын таба алмай келеміз. Мұның өзі сарайшықта қазба жұмыстарын кешенді түрде жүргізуін қажет етеді. Бүгінде татар ғалымдары Болгар қаласындағы хан сарайында болған алтын тас, алтын тақ мәселесін жиі көтеріп талқылап жүр. Ол да бізге ой тастауы тиіс. Үшіншіден, 9 жолдың торабында түйіскен сарайшық 13-14 ғасырларда Еділ жайық аралығындағы ірі қалалардың біріне айналды. Қала орта ғасырлық көптеген карталарда көрініс табады. Сарайшық құландыларын 1861 жылы зерттеген топограф Алексеев оның аумағын 3 верст 350 сажен бүгінгі күннің өлшемімен 4,5 квадрат километр деп көрсетеді. Ал сарайшықты зерттеген ресейлік археолог Галкин сарайшық халқы бұл кезеңде 50 мыңнан көп емес деп жазады. Егер сарайшықты сарай батумен салыстырар болсақ, зерттеуші Егоров Тезенгаузенің еңбегіне сүйене отырып, сарай Бату қаласының көлемі шамамен 10 квадрат километр, халқы 75 мыңнан асқан жоқ деп көрсетеді. Бұл мәліметте сарайшықтың Алтын Орданың ірі қалалары болғандығын қосымша айғақтайды. Төртіншіден, осы тұста сарайшық Азиядан Европаға өтетін керуен жолдарының негізгі орталығы болып, 2021 жылы Ресей архивінен сарайшық музей қорығы ғалымдары тапқан 1 Петр замандағы картада сарайшықтан Қаржы Тарханға дейінгі екі аралықта екі керуен жолында
10-12 елді мекен, немесе керуен сарай болғандығын көрсетед. Ол турасында жаңа ғана Махамбет Жолдасқалиұлы атап өткен болатын. Бүгін конференцияға келген археолог ғалымдарды пайдалана отырып, түстен кейін біз Ұлы-Құлыс керуен жолдары, сарайшықтан Еділ бойындағы сарайларға дейін тақырыбындағы далалық семинар өткізіп, осы жаңадан табылған жер жөнінде ғылыми зерделену болады. Бесінші, соңғысы. Сарайшық қаласының айрықша маңызын ел билеушілері пантеонда айғақтай түседі. Сарайшықтың Алтын Орда, Ноғай Ордасы, қазақ хандығы билеушілері мен даңқты тұлғаларының пантеоны болғаны мойындалғанымен, онда жерленгендер туралы бір ортақ пікір жоқ. Ол заңды да, өйткені орта ғасырлық зерттеушілердің өздері әртүрлі пікір қалдырған. 1602 жылғы Жалайри Қасым хан ақырында сарайшықта дүние салды. Бұл күндері оның қабыры сарайшықта жатыр. 1665 жылғы Әбілғазы Түркше жүресінде Тоқтағу хан патшалық өмірі 6 жыл болды. Сарайшық шаһарында жерленді. Жәнібек хан туралы ол 17 жыл патшалық құрды. Сарайшықта жерленді деп жазады. Оларға қоса Өтеміз қажының, Әбілғазының, Әбдіғапар Қырымидің және Ноғай жырларындағы жанама деректерге сүйене отырып, сарайшықта Алтын Орда хандары Мөңке Темір хан, Бердібек хан, Тоқтамыс ханның басы, қазақ хандарының атасы Барақ хан жерленген деген болжам жасаймыз. Бұл мәселелер де өз зерттеушілерін күтеді. Сөз соңында халықаралық жиынның маңыздылығын ескеріп төмендегі ұсыныстарды білдіремін. Біріншіден, Алтын Орда астанасы болған Қазақстандағы жалғыз қала сарайшықта Бату ханға және қазақ хандығының біртуар ханы Қасым ханға арнайы ескерткіш орнату. Екіншіден, сарайшық музей қорығын еліміздегі негізгі Алтын Ордалық музейге айналдыру және ашық аспан астындағы музей жасау. Қорыта келгенде, орта ғасырлық сарайшық қаласы ғылыми туристік орталыққа айнала отыра, орта ғасырлық мемлекеттілік тарихын қалпына келтіру арқылы Қазақстан Республикасының болашақ саяси экономикалық әлеуметтік дамуына қызмет етеді деп есептеймін. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.